Істен шығып бір сәтте Астананың бір бөлігін қараңғыда қалдырған қозғалқы стансалар қалпына келді. Бұл туралы әуелі энергетика министрлігінің баспасөз қызметі кейін әкімдік өкілдері растады. Мәліметке сенсе, Келордадағы электр қуаты қазір толық жетіп тұр. Ал кеше түнге қарай бас қаланың оң жағалауында су мен жарық жаппай сөніп, біраз тұрғынды әбігерге салған еді. Көшелерде бағдаршам өшкен. Жауаптылар сол кезде жылу электр орталығында ақау шығып, салдарынан генерация азайғанын айтқан болатын. Тоқ желісінде қысқа тұйықталу болды. Салдарынан Астанадағы үш аудан жарықсыз қалды. Апаттың себебі анықталып жөнделіп жатыр. Қолайсыздықтар үшін қала жұртынан кешірім сұраймын.